Кіреміз, кейін көк жазуды басып, телефон тұрған суретті басамыз. 86 деген кодты кетіріп, Қазақстанның жеті кодын теріп, өзіңіздің телефон номеріңізді жазасыз. Кейін қызыл батырманы басасыз. Сізге осылай сообщение ретінде код келеді. Бұл кодты сізге күтуге тура келеді. Бұл ұзақ болады немесе тез келуі мүмкін. Және осы кодты приложениеға енгізесіз және сіз сәтті тіркелесіз. Карточка тіркейміз, Каспи Голд болсын, қандай да карточканы тіркейміз. Так, бұл жерде біз осы қара жазуды басамыз. Кейін осы жерге карточкамыздың 16 цифрын енгіземіз. Сканер істеуге де болады немесе өзіңіз қолмен теріп жазуыңызға болады. Кейін 16 цифрды көшіріп болған соң, қызыл кнопканы басамыз. Бірінші бағанға ағылшынша аты жөніңіз, карточкадағыдай аты жөніңізді тересіз. Екінші бағанға карточкаңыздың срок годности, яғни қай уақытта берілді, сол уақытын белгілейсіз. Кейін үшіншіге карточканың артындағы үш кодты тересіз. Карточканың артында болатын үш кодты тересіз. Кейін өзіңіз осындай алты цифрлы код таңдайсыз, яғни өзіңіз придумать етесіз. Сол алты цифрлық кодты өзіңіз ұмытпауыңыз керек, өйткені сізден сұрап тұрады қайта қайта. Соны басқаннан кейін сіз сәтті Пиндуодуо сайтына өзіңіздің карточкаңызды